Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елім. Мынау біздің мамамыз Теңіз. Кеше түнде шығып ау қойдық. Міне менің істеген прицепім. Дұрыс істеген жоқ па, әлі не қылған жоқпын ғой, міне. Былай іліп қойдық, міне. Ішінде шалан, анау мынау. Әлі ауды қараған жоқпыз, ау қарағасын көрсетейін сізге қалай болатынын. Ол менің күйеу баламның пикапы ғой. Осымен жүремін. Кеше істеген фаркопымыз міне. Келдік міне теңізге, көрдіңіз ғой. Мотор бәрі. Мынау Сартас деген қазақ елінің жері. Құрметті қазақ елім, нағыз қатты демалғыңыз келсе, ел өзіміздікі ғой. Мына жерге машинамен келіп, міне. Машинамен, семьямен келіп, мына жерге былай тұрып, міне. Палатка қойып, 2-3 күн демалуға болады, гостиницаға да жатпай, ешқайда жатпай. Міне, мына жерге Россиядан орыстар келеді, мына жерге, міне. Жығылған деген жерге, мына жерге. Сол жығылған деген жерде алтын іздей ма, бірдемемен. Постоянно келеді. Мына қараңыз, міне, қазақ еліміз, біздің еліміз Сартас деген. Мына жерде Шақпақ ата деген әулие бар. Ар жағы үш ауыз, міне ар жағында үш ауыз. Ол қазақ шарттары ғой. Мына жерде Борылы, ар жағы Жығылған деген жерлер. Қараңыз, құрметті қазақ елім. Мынау біздің қазақ еліміз. Ал қайда жүрсеңіз де аман болыңыз, тағы да көрсетемін ғой. Жаймен-жаймен елімізді, еліміз үлкен. Аман болыңыз.